Сәлем, достар! Бүгін біз бассейн құрып, ішіне су толтырып жатырмыз, яғни бассейнге түсеміз бүгін. Бассейннің көлемі өте үлкен болғандықтан, бір ғана шланга бір күнде толтырып үлгермейді. Сол себепті інілерім осылай екінші басқа колонкадан су тасып құйды. Екі інім кезек-кезек су тасып толтыруға тырыстық. Арасында шаршап, ойнап алғандары да бар, әрине. Ол сумен дәл осылай суды өздеріне құйып, ойнап, көңілдерін көтеріп алды. Бассейнді толық толтырып үлгермесек те, жартылай толтырдық. Жартылай толтырылған бассейнге інілерім дәл осылай ішіне түсіп, бір шомылып, салқындап шықты. Біз бассейнді жай ғана суға толтырған жоқпыз, сонымен қатар көңілімізді бір көтеріп алдық. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет, бізбен бірге болыңыздар!